Әрдайым ғаламторға қосылған сайын біз онда өзіміздің ізімізді қалдырамыз, және бұл іздер арқылы біз туралы көп нәрсені білуге болады. Қайда тұрамыз, не жейміз және бізге не ұнайды. Бірақ дарынды бағдарлама жасаушылар одан үлкен ақша тауып отыр. Тіпті желіде барынша сақ болуға тырысқан қолданушының өзі әлеуметтік инженердің алдап арбауына тап болуы мүмкін. Айла мен ақшаны қауіпсіз шотқа аударуды талап ететін алаяқтардың. Мұндай әлемде біреуге сену қиын, бірақ хакерлердің құлықтарын біліп үйрену маңызды. Әйтпесе өзіңнен гөрі кім екеніңді жақсы білетін бейтаныстың құрбаны болуың ықтимал. Готовы? Бенджамин есімді жігіт қарапайым жасөспірім болған шағын есіне алады. Ол кезде оған ешкім мән бермейтін. Ал қазір ол әлемдегі ең іздеулі хакер. Жігіт өзінің отельдегі нөміріне кіреді. Бөлмеден ол өлі денелерді көреді де еденнен оқтың қабағын көтереді. Кейінірек полицияға хакердің өзі келеді де желіде мен кіммін есімімен жасырынғанын мойындайды. Бенджамин тек детектив Ханна Линдбергпен сөйлесуге келіседі. Бала кезінен ол керемет күшке ие болып, мүмкін емес нәрсені жасауды армандаған. Отбасылық трагедияда оның отбасында бар. Бенджаминнің анасы балақайдың жасы 8-де болғанда өз-өзіне қол жұмсаған. Әкесін ол ешқашан көрмеген. Ер адам ол туылмас бұрын-ақ Францияға қашып кеткен. Жігітті әжесі тәрбиелеп өсірген. Ол да әкесін танымайтын. Ол соғыста қаза тапты және оны еске алу үшін екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі 3 снаряд қана қалды. Детектив көзге жас келтіретін әңгімені тоқтатады. Оны хакердің және оның достарының қылмыстары қызықтырады. Бенджамин бұл оқиғада барша бөлшектердің маңызды екенін түсіндіреді. Ол хакерлерді адамдарды шебер алдайтын сиқыршылармен салыстырады. Бенджамин тіпті 4 қантты бір қантқа айналдырып, ал сосын біреуін 4-өге айналдырып трюк көрсетеді. 14 жасынан бастап ол бағдарламалау мен бұзуды үйрене бастады. Бұл оның өзіне деген сенімділігін арттырды. Бенджаминнің қолынан өмірінде алғаш рет бір нәрсе келді. Ол күні бойы компьютерде отыра бастады. Бұдан оның күнделікті өмірі зардап шекті. Онда ол қоғамнан шеттетілді. Бірақ Даркнетте оны өз туыстарындай қарсы алды. Жігіттің кумирі айтарлықтай тәжірибелі хакер MRX болатын. Ол кез келген нәрсені бұза алатын және Даркнеттің супер жұлдызы еді. Оның кеңесі бойынша Бенджамин ұйқышылдықты жеңуге көмектесетін риталин таблеткаларын қабылдай бастады. Жігіт MRX-тің 3 негізгі қағидасымен бөліседі. Ешбір жүйе толығымен қорғалмаған. Әрқашан мүмкін емеске талпыну қажет. Ләззатты желіде де, шынайы өмірде де ала білген жөн. Бірақ Бенджаминнің шынайы өмірі Мари есімді қыздың кесірінен насырға шапты. Сонда ол университеттің кітапханасына пиццаны әкелді. Мари сол жерде достармен бірге емтиханға дайындалып жатқан. Бен қызды көргенде есінен талып қала жаздады. Олар бір кездері бір сыныпта оқыған және жігіт оған ғашық еді. Бірақ Маридің соңғы партадағы көзге көрінбейтінді есіне түсіруі екіталай. Жігіт топқа пиццаны берді, бірақ достардың бірі тапсырыстағы қатеге байланысты төлеуден бас тартты. Мари жеткізушінің жағына шығып, ақшаны беруге мәжбүрледі. Егер Бен оларға алдағы сынақтың жауаптарын ұрлауға көмектессе, ол көбірек төлеуге уәде берді. Жігіт Мариге де комикстердің ұнайтынын байқайды және оған Суперменнің сөзімен жауап береді. Ол кетіп қалады да қызбен қалай отбасын құратынын қиялдайды. Ол үшін ерлік жасауға бел буған Бен түнде университетке енеді. Ол электронды сақтау бөлмесінің кілттерін ұрлап, естелікке сөреден сувенирді алады. Әрі қарай ол жүйені оп-оңай бұзады да жауаптарды жүктеп алады. Бірақ хакер кетіп үлгермейінше оны қарауыл ұстап алады. Осыдан кейін Бен сотқа тартылды, бірақ оңай құтылды. Небәрі 50 сағаттық қоғамдық жұмыс. Дегенмен өзін ол бәрібір де жағдайдың бұдан әрі нашар болуы мүмкін емес дегендей сезінді. Өйткені оның алғашқы өз қабілеттерін іс жүзінде қолданып көру әрекеті сәтсіз аяқталды. Сиқырлы риталин енді көмектеспейді, ал жігіт хакерліктен басқа еш нәрсе істей алмайды. Бен Панура көшеден қоқыстарды жинап жатқанда оны басқа Макс есімді сотталушы байқайды. Жігіт жауап беруге асықпайды және сонда сөзшең серігі оның психологиялық портретін сипаттайды. Мұның бәрі артына жасырынуға ыңғайлы бетперде ғана деген қорытындыға келіп, Макс кетіп қалады. Бен оны тоқтатады да компьютерді бұзғанын айтады. Бұл тақырыптан Макс та хабардар, бірақ Бенджаминнің қолданған әдісі оған қатты әсер етеді. Ол сол кеште жас талантты әңгімеге шақырады.
Кейінірек Бен Макстың үйіндегі кештен пайда болады және бейтаныстардың тобырында өзін барынша жайсыз сезінеді. Ол Мариді байқаған кезде жағдай өзгереді. Бенджамин қызға сырттан қызығушылықпен қарайды және оны осы сәтте Макс ұстап алады. Үйдің иесі жігітті өзімен бірге жоғарыға алып кетеді. Олар бір-біріне мүлдем қарама-қайшы. Харизмалы көшбасшы, өмірдегі жеңімпаз және қандай да бір дыбыссыз жолы болмағыр. Кабинетте Макс Бенді Стефанмен және Паульмен таныстырады. Біріншісі бағдарламашы және экстремалды ойын-сауықтың жанкүйері. Екіншісі компьютерлік жабдық пен электроника бойынша мұқият сарапшы. Ол да анасынан ерте айырылған, ал бай әкесі балақайды интернатқа тапсырған. Жаңа таныстары жаңадан келгеннен қолынан не келетінін көрсетуді өтінеді және Бенджамин ноутбукқа отырады. Санаулы минуттардың ішінде ол олардың көшелеріндегі барлық шамдарды сөндіріп үлгереді. Полиция келеді және хакер барлығын қайта қосады. Макс полицейлердің мұнда басқа себеппен келгеніне сендіреді. Белгілі болғандай, бұл бөтен адамның үйі екен және ұйымдастырушылар қылмыс орнынан қашуға асығуда. Бұл үшін Стефан мүсіншемен терезені сындырады және төрттік кетуге дайындалады. Бенді Мари байқап қалады. Ол кітапханадағы жеткізушіні есіне түсіреді. Полицейлік қызметкерден айласын асыра отырып, Макс достарының қашуына бұйрық береді және қыз хакерлерге қосылады. Барлығы бірге патрульдік көліктен жасырынады. Көп замай Бен Маримен жалғыз қалады. Енді ол үнін шығармайтын сыныптасын есіне түсіреді. Оны бір кездері мектеп экскурсиясында ұмытып кеткен. Жігіт мылжыңдайды және не деп жауап берерін білмейді. Сондықтан олар бірден тарап кетеді. Бірақ мұндай әңгіме оның жүрегіне үміт ұялату үшін жеткілікті. Оны байқады, оны білет, оны көріп тұр. Бен үйіне жүзіндегі күлкісімен оралады, бірақ кіреберіс есік қандай да бір себептермен ашық тұр. Әжесі үйде жоқ және жігіт оны шоссенің ортасында қаңғырып жүрген жерінен табады. Ол Альцгеймер ауруымен ауырады және енді оған тұрақты түрде көмек қажет. Кемпір емханаға жатқызылады, ал немересі онда әкесінің 3 оқ қабығын апарады. Көп замай әжесі олардың оған қаншалықты қымбат болғанын ұмытып кетеді. Үйге қайтып бар жатқанда Бен метрода Макспен соқтығысады. Ол тағы да оның мұңды жүзін байқап, оны соңынан еруге шақырады. Артына қарап, Бенджамин дұрыс емес таңдау жасағанын түсінеді, бірақ сол кезде оны көзге көрінбейтін арқан алға тартқандай болды. Макс өзінің қалай хакер атанғанын айтып берді, ал Бен әр сөзді өзіне сіңірді. Екі жігіт те аты аңызға айналған MRX қағидасын біледі. Макс үнемі компьютердің артына тығыла беруге болмайтынын атап өтеді және адамдардың өздерін бұзуы қажет. Осылайша кез келген құпия сөздер мен жасырын мәліметтерге қол жеткізуге болады. Бір сөзбен айтқанда, қалағаныңның бәріне. Мұны көрсету үшін Макс кафеге кіреді. Онда акция өтіп жатыр. Тапсырыс үшін сыйлық ретінде 2 пончик. Макс өтірік айтады және менеджермен төбелесемін деп қорқытады. Сонысы үшін тәттілерге тегін қол жеткізеді. Ол пончиктерді үйсіз адамға береді және Бенді батылырақ болуға шабыттандырады. Содан кейін олар ақылы автотұрақтың биік қоршауына келеді. Іште Стефан мен Пауль күтіп тұр. Олар шынжырды сым кескішпен үзеді. Сақ семіз әлі Бенге сенбейді, бірақ Макс оны тынышталдырады. Барлығы бірге олар ақ фургонды ұрлап кетеді, ал сосын неміс ұлтшылдарының кездесу орнына келеді. Стефан жалған өткізу картасымен өтеді, ал Бен спикерлердің бірі екенін айтып алдауға мәжбүр. Осыдан кейін Стефан жаңадан қосылған жігітке презентациясы бар компьютерді басқа сымсыз желіге қосу тапсырмасын береді. Бенджамин қатты қорқады және тезірек қашып кеткісі келеді, бірақ соңында өзін қолға алып тікелей сахнаға шығады. Микрофонды реттеп жатқан кейіп танытып, ол тапсырманы орындайды. Толқуға бой алдырған Бен аяғын іске қосып, күзетшілердің назарын өзіне аударады. Ол ұрланған фургонға оралады. Онда Пауль іске кіріседі. Сахнаға өзінің таңдау алдындағы ролигімен үміткер шығады және экранда Гитлерді мазақ етіп жатқан бейне көрсетіледі. Экстремистер ашуланып фургонға қарай жүгіреді. Компания кілттерді табуға тырысып жатқанда олар әйнекті сындырады. Қандай да бір себептермен олар Беннің қалтасынан табылады. Бұдан кейін достар қылмыс орнынан іздерін суытады. Сынған фургонға кешіріңіз жазуын қалдырғасын, олар оны тұраққа қайтарады. Детектив Линберг хакердің шындықты айтып тұрғанына көз жеткізгісі келеді. Жауап ретінде Бен әйелге оның банктегі шот нөмірін, өмірбаяны мен жеке өмірі туралы мәліметтерді бүге-шүгесіне дейін айтып береді. Мұның бәрін ол хакерлік шабуыл арқылы желіден тауып алған. Бенджамин әңгімесін жалғастырады. Хакерлерге штаб-пәтер қажет және оған Беннің әжесінің үйі тағайындалады. Көп замай ұлтшылдар жиналысының видеосы YouTube-та миллиондаған қаралымға ие болды. Макс пен Стефан қуаныштан секіреді.
Пауль олардың қуанышымен бөліспейді, бірақ қалғандары қазірдің өзінде танымалдылық туралы армандап, Макс клоунның бетпердесінде аудиториясына үндеу бейне жаза бастайды. Бен атау ойлап табады. Клей. Ағылшыншада бұл клоундар сіздерге күліп тұр деп шифрланады. Пауль бәрібірде топта қалады. Сайық-мазақтардың екінші тірліктері қаржы әлеміне сәлем. Телеарналардың бірінде олар акцияның графигіне ортаңғы саусақтың суретін салады. Олар сондай-ақ жануарларға тәжірибе жасайтын медициналық компанияға шабуыл жасады. Ал сосын өздерін бұдан да қатты көрсету үшін кез келген істі қолға алды. Хакерлер жайында Германияда және барша әлемде айта бастады. Бірде достар супермаркеттен Мариді байқайды. Макс Беннің наразылығына қарамастан оны қатты шақырады. Қыз танысын көргеніне қуанышты, бірақ жігіт мүлдем адасып, не айтарын білмей қалады. Макс Бенджаминнен үміт жоқ екенін түсініп, құрбысы мен Мариге өзі қырындайды. Бірақ оған да бәрі оңай бола қойған жоқ. Макс MRX-тің мойындауын қатты күтті, бірақ оның кумирі олардың тобының барша күш-жігерін әдейі елемеді. Бұл жігітке қатты әсер етті, және ол үмітсіздік пен ашуға жиі бой алдырды. Сонымен қатар детектив Лимберг хакерлік шабуылдарды байыптылықпен қолға алады. Ол өздерін достар деп атайтын ресейлік топтың соңына түседі. Тек 3 мүшенің лақабаттары белгілі, ал соңғы 4-шісі жұмбақ күйінше қалып отыр. Мәлімет бойынша олардың бірі Берлинде. Ханна және оның бұрынғы сүйіктісі Мартин бірге жұмыс жасайды, бірақ әйел бұл жайында әлдекімнің білгенін қаламайды. Бұл уақытта Клей телефон линиясын бұзады. Бұл олардың радиостанцияға бірінші болып хабарласып, викторинада жеңіске жетулеріне мүмкіндік берді. Жеңістер үшін олар қызыл кабриолет Поршеге ие болады. Пауль шамадан тыс назар аударатын қымбат ойыншықты тағы да құптамайды, бірақ Макс оны рөлге отыруға және түнгі Берлинді айналып өтуге көндіреді. Жігіттер көшеден 3 қызды алып Беннің үйіне әкеледі. Олар барлығын бірдей қабылдап, ішіп, көңіл көтереді, бірақ Бенджамин әлі де салмақты, және Макс оны кем дегенде әлде бір ұшқын шығаруға итермелейді. Жігіт оның бір нәрсені өзгертетін сәті келіп жеткенін түсінеді. Ол кабриолетке отырып, Мариді клубтан шығып бар жатқан жерінен тауып алады. Қыз көлікке таңдана отырады да емтихан тапсырғанын айтады. Бұған дейін ол шынайы өзін табу үшін олардан әдейі құлап отырған. Бенджамин ақыры ашылып, сенімділікті сезінеді. Ол мүмкіндікті жіберіп алмау керектігін түсініп, бірден Мариді сүйеді. Бірақ Бен жағдайды тым асықтырып жіберген сияқты. Қыз өзін ыңғайсыз сезінеді де кетіп қалады. Жігіт оны қуып жетуге тырысады. Осы жерде оны Маридің досы тоқтатып, оны ұрады да ендігі әрі қызға жақындамауын талап етеді. Келесі күні топ өздерінің кумирі MRX-тен хабарлама қабылдайды. Макс жазбаны тағатсыздана ашады. Онда детектив Линбергтің хакерлік топтар туралы есебі көрсетілген. Сондай-ақ хабарламада Клейді зиянсыз топ деп атаған. Оларды қылмыс әлемінде үлкен ойыншы деп атауға келмейді. Макс мұндай қорлық үшін тағы да ашуға бой алдырады. Ол оларға құрметпен қараулары үшін әлде бір ауқымды нәрсені орындау қажет екендігін түсінеді. Хакерлер банктерге шабуылдауды ұсынады, бірақ Беннің басына әлде бір жақсырақ нәрсені бұзу идеясы келеді. Германияның сыртқы барлау қызметін. Бұл мүлдем ессіз әрі қауіпті идея, және Макске дәл осы керек. Өйткені MRX-тің өзі айтқандай ешбір жүйе толығымен қорғалмаған. Достар қызмет көрсету қызметкерлерін аңдып, олардың қоқыстарын әкетіп бар жатқан жүк көлігінің соңынан ереді. Содан кейін олар қағазды қайта өңдеу зауытына еніп, ол жерден немересінің ашық хатын тауып алады. Әжесіне оның атынан жазба жіберіп, олар жұмысшыны сілтемені басуға мәжбүрлейді. Осылайша олар оның компьютерін бұза алады. Бұл әйел тазалау бригадасына және барлау ғимаратына рұқсат қағаздар беруге жауапты. Осылайша төрттік рұқсат қағаздарын ала алды. Түнде олар ғимараттың ішіне еніп, Бен мен Макс керекті қабатқа көтеріледі. Олар күзетшілерден жасырынып жатқанда, олардың жолдастары камералар мен сигнал жүйелерін бұзумен айналысады. Макс керекті құпия сөздерді табады және Бен электронды қоймаға жетеді. Ол орталық серверден қажетті деректерді жылдам арада жүктеп алады, бірақ тағы қандай да бір мақсатпен бөлмеде қалады. Қуанышқа орай ол 3 досты қуып жетіп, олар байқалмаған күйінше қашып кетеді. Осыдан кейін топ жетістіктерін кеште атап өтеді. Олар өз жоспарларын орындады. Ғимараттағы барлық принтерлері қағазға Клей логотипін басып шығаруды.
Клубта Бен тағы да Мариді көреді және оны ұрған жігітке ортаңғы саусағын көрсетеді. Содан кейін ол эйфорияда қызбен билейді. Бірақ дәретханадан оралғанда оның енді Макспен сүйісіп жатқанын байқайды. Бенджамин қатып қалады. Ол мұндай сатқындыққа шыдай алмастан үйіне қашып кетеді. Достары оның артынан жүгіреді, бірақ Бен есікті ашпайды. Макс терезені қағып тұр. Жігітті Макстың сөздері қатты ренжітеді. Осы кезде Бенджаминнің принтерлерді бұзып қана қоймай, құпия барлау деректерін ұрлағаны да белгілі болды. Өзінің атынан ол оларды MRX-ке жібереді. Келесі күні Ханна Линдберг барлау бюросына қонақтайды. Онда оған не болғаны айтылады. Хакерлерге мінсіз деп саналатын жүйені бұзу үшін небәрі 2 минут қажет болған. Мұның артында тұрған адамды данышпан деп атайды. Сонымен қатар достар тобының хакерінің бірін орманда өлі күйінше табады. Таңда Бенді қалғандармен бірге Макс оятады. Жігіт Макстың айыптауына жауап ретінде оларды есіктен шығарып жіберуге тырысады. Бұнысы үшін ол бетіне жұдырықты қабылдайды. Олар төбелесіп жатқанда Пауль олардың өлі әріптестері туралы жаңалықты қосады. Оның қасынан Бен ұрлаған деректердің флешкасы мен егеу құйрық делінген жазу табылды. Хакер агент болған екен. Макс Беннің жоспардан тыс әрекет еткенін және сервер деректерін ұрлағанын анық түсінеді. MRX-ке ол дәл соны жіберген және хакер ол жерден қос агентті тауып, оларды өлтіруге бұйрық берген. Енді төрттік өте қараңғы іске байланысты. Олардың кумирлері жай ғана хакер емес, достар тобының белгісіз мүшесі. Ол ресейлік кибермафияның бір бөлігі және оның жігіттері біле бермейтін өзіндік қызығушылықтары бар. Компания дүрбелеңге түсе бастайды, өйткені енді оларды әртүрлі елдердің барлау агенттіктері міндетті түрде іздейтін болады. Бұл уақытта Мартин Ханнаға хакерлерді ұстау нәтижелерінің жоқтығынан оны алмастыруға тырысып жатқанын айтады. Стефан топтан кетіп, жалғыз жасырынғалы жатыр, бірақ Бенджамин оны тоқтатады. Ол MRX-ті тауып, оны билікке тапсыруға уәде береді. Пауль бұл жоспарға қосылады, өйткені басқа кез келген жағдайда оларды бәрібір тауып алады. Әңгімені есіктің қағылуы үзеді. Дүрбелеңге түскен хакерлер соққыға жығылған Бенді онда кім екенін білуге жібереді. Жігіт есік алдынан Мариді кездестіреді. Ол оның кештен неліктен тез кетіп қалғанын анықтауға тырысуда. Бен оған тек Макс керек деп есептейді, ал сосын қыздың артынан қара фургонды көреді. Жігіт өзін біртүрлі ұстайды және Мари мұның себебін сұрайды. Бенджамин есікті тарс жабады. Бенджамин сол күннен бастап жігіттер нағыз параноидқа айналып, өздерін аңдып жүр деп күдіктене бастағанын есіне алады. Олар ғаламторға тек қоғамдық орындарда ғана шықты. Кітапханада Бен Даркнетке кіріп, MRX-пен байланысқа шықпақ болады. Бұл әрекетті Ханнаның бөлімі анықтап, оның нақты тұрған жерін табады. Бен MRX-тен чаттың сілтемесін алып жатқанда, полиция оқиға орнына асығады. Жігіт достардың бір бөлігі болғысы келетінін жазады және жауабына хакерден тест тапсырмасын қабылдайды. Полиция қабатқа көтеріліп кел жатыр, бірақ Беннің ақпарат файлды жүктеп үлгеруі керек. Процесті аяқтағаннан кейін жігіттер әртүрлі бағытқа жүгіреді. Бен сайқымазақтың бетпердесін киіп, кітап сөрелерінің арасына тығылады. Шыны есіктен оны Ханна байқап қояды, бірақ жігіт қашып үлгеріп, одан үстелдің астына тығылады. Көшеде ол қалған достарын кездестіреді және олар кетіп қалады. Линдберг сәтсіздікке жол берді және оны жұмыстан шеттетеді. Ол істерді Мартинге қалдырады да кетіп қалады. Қоштасуға достар тобының белгісіз мүшесін MRX деп жазады. Ресейлік хакер Беннің Троян вирусын Еуропалық одақтың полицейлік қызметіне жібергенін қалапты. Осылайша ол тергеу барысын қадағалап, оған ықпал ете алады. Сонымен бірге Бенджамин MRX-тің компьютеріне қол жеткізуді жоспарлай бастады. Стефан бұл бағдарламаны жүкті жылқы деп атады, өйткені олар басқа Троянның ішіне өздерінікін жасырды. Әрі қарай Клей тобы өздерінің бостандығына хакердің жеке басы туралы ақпаратты алмастыра алатын еді. Тапсырманы бастамас бұрын топ күдіктерден арылу үшін қатты дискілерді қышқылға ертті. Процесте Макс досынан көзін көгерткен үшін және Мариді аймалаған үшін кешірім сұрайды. Ол оның Бен үшін қымбат екенін түсінеді. Макс өзінің білімі шектеулі екенін мойындайды, ал Бенджамин болса шынымен де талантқа ие. Татуласқасын төрттік штаб-пәтерді өртеп жібереді. Жүрегі ауырған Бенджамин әжесінің үйімен және балалық шақтағы естеліктерімен қоштасады. Олар автобуспен Еурополдың серверлері орналасқан Гагаға барады. Ғимарат алынбайтын бекініс болып шықты. Олардың ішкі
ішке енуге деген бұрынғы әдістері жарамады. Достар онда тіпті кәріз арқылы енуге тырысады, бірақ ол жерде де берік торға тап болады. Макс қолын шындап жарақаттап алады және олар ештеңесіз кетеді. Жігіттер үмітсіздікке ұшырайды, енді оларда ешқандай идея жоқ. Бірақ осы кезде Бенге сәттілік күлімдейді. Ол келушілердің бірі өткізу картасын құлатып алғанын байқайды және оны өзіне алады. Болған жайтқа өзін кінәлап, ол тапсырмаға жалғыз өзі барады. Жігіт Макстың адамдар жанжалдан қашады деген сөзін есіне алады. Қарауылға өткізу картасын көрсетіп, ол кешкі экскурсияда болғанын айтып алдайды және әмиянын асханада ұмытып кеткенміз. Бен өзінің көгерген жерін көрсетіп, әкесі немқұрайлылығы үшін оны тағы да ұратынын айтады. Күзетші оны кіргізуден бәрібір де бас тартады және жігіт қайғы қасіретті бейнелеп кетіп қалады. Бұл іске асады және жігітті ақыры ішке шақырады. Ер адам Бенді өзімен ертіп, оған асханаға тек 2 минут береді. Бұл Бенджаминнің қораптың ішіне Паульдің Wi-Fi-ын қалдыруына жетеді. Ол ресми желімен бірдей атпен желі таратады. Келесі күні қызметкерлер қулыққа ілігеді және хакер Еурополға қол жеткізеді. Вирус желі арқылы тарайды, ал Бен өзінің вирусы бар кілтін MRX-ке жібереді. Бірақ тәжірибелі хакер ақылдырақ болып шықты және сайқымазақтардың ниетін ашты. Ол Бенджаминнің компьютеріне өзі қол жеткізді де оның жеке басын ашты. Жігітке өзінің ноутбугының камерасынан скриншот келеді және ол бірден ізін суытады. Қара костюм киген екі ер адам оны Гага көшелерімен қуып келе жатыр. Қаруланған орыс қарақшылары Бенді таба жаздайды, бірақ ол метро тоннеліне жасырынып үлгереді. Ол қонақ үйге оралып, достарының мәйіттерін табады. Макс, Стефан және Пауль оның қателігі үшін өмірлерін төлеген. Бенджамин 3 оқ қабығын Линдбергтің алдындағы үстелге қояды. Ол тағы да көзге көрінбейтін боқмұрынға айналу үшін бәрін берер еді. Енді детектив бәрін біледі және Мартинді Берлинге шақырады. Ол ұйымдаса осы істі ашпақшы. Бенджамин жалғыз қалып, қалтасынан әлденені тауып алады. Ол Маримен соңғы кездесуін есіне алады. Ол оның өзін іздеу туралы айтқан сөзін есте сақтап қалған. Сол жолы қыз жігітті өзі сүйді. Бен сонда екеулеп бір жаққа кетіп қалуды ұсынған болатын. Мари Копенгагенді таңдады және бұл жігітті қатты таңқалдырды. Ханна қайтып келіп, оның естеліктерін үзіп жібереді. Ол оны бұл істен шеттетіп жібергендерін айтады және ашуланып Бенге не керек екенін сұрайды. Куәгерлерді қорғау бағдарламасына кіруге тырысып жатқаны ма? Бұл детективке ұнамайды, бірақ Бен бұл үшін оған достар тобын және MRX-ті сатып беретінін айтады. Мұндай жетістіктер әйелге өз орнын сақтап қалуға мүмкіндік береді және ол келіседі. Мартин Германиядан келгенде Ханна одан Бенджаминді өз елінің азаматы ретінде жасыруға рұқсат беруін сұрайды. Жігіттің өзі қылмыскердің жанды жерінен ұрғалы жатыр, оның тәкаппарлығынан. Беннің Даркнетке қосылуына рұқсат береді, онда ол MRX-тің өз атымен кіреді. Оның атынан ол үкіметке жұмыс жасағанын және басқа хакерлерді ұстап беріп отырғанын мойындайды. Өтірікті ашып, өзінің абыройын сақтап қалу үшін MRX анонимділікті құрбан етіп, өзінің IP-ін ашады. Бенджамин деректерді барлау агенттіктеріне береді және хакер қолға түседі. Ол Нью-Йорктегі 19 жасар жігіт болып шықты. Бен мәміленің бір бөлігін орындады. Енді ол жаңа есімнің берілуін және басқа қалаға жіберілуін күтуде. Линдберг жігіттің қолындағы дөңгелек жараны байқап кетіп қалады. Ол Мартиннің оның тарихында күдік бар деген сөзін есіне алады. Детектив Беннің әжесі тұрған үйдің мекенжайына келеді. Ол өртеніп кеткен болуы керек еді, бірақ іс жүзінде бүтін болып шықты. Әйел қоқыстан Риталиннің бос қорабын көреді, ал сосын Мариді табады. Қыз таң қалып, суреттегі жігітті танымайтынын айтады. Ханна оның атын атағанда ғана ол дыбыссыз сыныптасын есіне түсіреді. Олар мектепті бітіргеннен кейін бір-бірін ешқашан көрмеген. Бұдан кейін детектив жергілікті психиатрға қонақтайды да Беннің отбасы жайында сұрайды. Сөйтсе, оның анасы жеке басының бұзылуынан зардап шеккен екен. Ода олар төртеу болатын. Медициналық құралдар әйелге біраз уақыт көмектесті, бірақ соңында ол көтере алмай өз-өзіне қол жұмсады. Осы жағдай мұрагерлікпен оның ұлына берілді деген болжам бар. Ауру психикалық жарақатқа байланысты пайда болуы мүмкін, ал Риталинді қабылдау науқастың жағдайының күрт нашарлауына әкелуі мүмкін. Не болып жатқанын түсінген Линдберг Бенджаминнің әжесі жатқан ауруханаға барады. Оның тумбочкасында баланың әкесінің оқ-дәрі қабықтары жатыр. Детектив бюроға асығады. Онда олар Бен әкелген гильзаларды тексеріп қойған екен. Олар екінші дүниежүзілік соғыстан қалыпты. Ханна Бенджаминнен оның қолындағы жараның себебін сұрайды. Әңгімесіне сүйенсек, қолын шегеге Макс емес, ол жарақаттаған. Ақ фургонның кілттері де қандай да бір себептермен Беннің қалтасынан табылды.
Паульдің қайтыс болған анасы туралы әңгімесі де жігіттің өзінің жоғалтқаны туралы айтқан тәсілі. Барша төрттікті Бенджамин өзінің психикалық жарақатын жеңу үшін ойлап тапқан. Олардың денелері Гаганың ешбір қонақ үйінде табылған жоқ. Ханна әжесінің бос қорабын Беннің алдына қояды. Клей тек Уолл және жігіт барлық шабуылдарды жалғыз өзі ұйымдастырған. Бенджамин бұл шындыққа шыдай алмай орындығынан тұрады да ана бұрыштан мына бұрышқа жүре бастайды. Жігіт анасына ұқсамайтынын айтып күбірлейді. Детектив уәде етілген келісім шарттың өз бөлігін орындай алмайды. Линдберг жылап жатқан жігітке жанашырлық танытады және достары MRX-ті тауып кек алатынын айтады. Оны істі ашқан үшін мақтап жатса да, Ханна өзін кінәлі сезінуін жалғастырады. Ол Бенджаминді сотқа апару үшін онымен жалғыз қалады. Жігіт оның жеке деректерін ұрлағаны үшін кешірім сұрайды. Жауап ретінде детектив Бенді бұрып, оны компьютерлер бөлмесіне апарады. Ол куәгерлерді қорғау бағдарламасы компьютерлік бағдарлама екенін айтады және оны бұзу үшін оған 5 минут береді. Бен іске кірісіп, өзіне жаңа тұлға ашады. Ол барлау агенттіктерінің басты нысанасы емес және Ханна жігіттің сотқа барар жолда одан қашып кеткенін айта салар. Ол бұл үшін басшылықтан жазаны қабылдауға дайын. Бен тағы да көзге көрінбейтінге айналады. Ол бұзақылықты тоқтатуға уәде береді. Детектив оны көліктен жібереді. Қоштасу ретінде Бенджамин оған 4 кесек қант арқылы көрсеткен қулықтың құпиясын ашады. Жігіт көзден таса болады және Ханна кенет фокусшы оны осы уақыт бойы мұрнынан басқарғанын түсінеді. Біраз уақыт өте кемеде Бенге Мари жақындайды, ал сосын оның 3 серігі. Белгілі болғандай, ол кісі өлтірушіден қашып, қонақ үйге оралғаннан кейін олар әлеуметтік инженерияның осы тамаша жоспарын бірге ойлап тауыпты. Оның мақсаты детектив Линдберг болатын. Соңғы аккорд қолындағы жарақат. Оны жасауға Макс балғасымен көмектесті. Керемет шоулардың жиі шығып тұрғанын қаласаңыз, арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Сондай-ақ фильм туралы өз ойыңызды пікірге бөлсіңіз. Сіздің балалық шағыңызда қияли досыңыз болды ма? Көргендеріңіз үшін рахмет және келесіде кездескенше.